Алдағы күндері елімізде 13 градусқа дейін аяз болуы мүмкін. Синоптиктер 11-13 сәуірге арналған ауа райы болжамын ұсынды. Қазгидромет мамандарының болжауынша, алдағы күндері ел аумағының басым бөлігінде түнде жауын шашын, жаңбыр, қар, ал күндіз жаңбыр күтіледі. Ал 11 және 12 сәуірде еліміздің шығысы мен оңтүстік шығысында қатты жауын шашын болжанады. Республика бойынша түнгі және таңертеңгі сағаттарда тұман, күндіз батыста, оңтүстік аймақтарда найзағай, орталықта шығыста және оңтүстік шығыста екпінді жел күтіледі. Еліміздің бірқатар аймағында табиғи апаттағы сипатта төтенше жағдай жарияланғаннан кейін бұл ақпарат әрине көпті алаңдатып отыр. Алаңдауға себеп бар ма? Оны біз дәл қазір мамандардан сұраймыз. Қазгидромет гидрометеоорталығының ауа райын қысқа мерзімге болжамдар басқармасының жетекші инженері Ақмарал Смағұловадан сұрап білеміз. Дәл қазір тікелей байланыста. Ақмарал ханым, қайырлы кеш. Қайырлы кеш. Ақмарал ханым, енді айтып жатырсыздар ғой, алдағы күндері тіпті 13 градусқа дейін аяз болады деп. Бұл қай аймақтарда күтіледі? Алдағы уақыттарда біз 11-ші және 12-ші сәуірде солтүстік облыстарда 1-6 градус аязға дейін ауа температурасының төмендеуі күтіледі деп болжадық. Және де 12-13 сәуірге шығыс өңірлерде 1-13 градус аязға дейін төмендеуі күтілуде. Бірақ айтарлықтай қиындық болмау керек, себебі күндізгі уақыттарда бұл өңірлерде ауа райы жылы болады. Мысалы, солтүстік өңірлерде 5-10, 7-12 градус жылыға дейін көтеріледі күндіз, ал шығыс өңірлерде 1-10 және 13 сәуірде 3-13 градус жылыға дейін көтеріледі. Сондықтан ешқандай бір айтарлықтай қиындық туындатпау керек. Енді әрине қарапайым қазір жағдай тұрақты жерлерге ондай қиындық болмауы мүмкін. Дегенмен кей аймақтарда төтенше жағдай жарияланды. Сол аймақтарға қалай әсер етуі мүмкін? Төтенше жағдай болып жатқан өңірлерде ол сақталады әрине, бірақ дегенмен бұл жерде қатты жаңбырдың ықпалы басымырақ болады. Әсіресе шығыс өңірлерде біз 11-12 сәуірде қатты жауын шашын күтеміз шығыс өңірлерде. Осы аймақтарда және төтенше жағдайға қиын, кішкене болса да шамалы қиындықтар туындауы мүмкін. Енді Ақмарал ханым, айтыңызшы, жауын шашын мөлшерден тыс бола ма сонда? Бізде жаңағы қатты жауын шашын дегеніміз жаңағы 14 миллиметрден жоғары, 15 миллиметрден жоғары жауын шашынды біз қатты жауын шашынға жатқызамыз. Судың деңгейінің көтерілуіне әсер етуі мүмкін бе? Я болмаса қардың тез еріп кетуіне? Жалпы қазір енді ел мұндай жаңалықтарды қорқып қабылдап отыр. Шығыс өңірлерде әлі қар жамылғысы бар, сондықтан ол қатты жауын шашын ол жаңағы қар жамылғысының еруіне де әкелуі мүмкін, және де шамал болса да жаңағы су деңгейін көтерілуі де байқалуы мүмкін. Сондықтан шығыс өңірлерге айтарлықтай ықпалын тигізуі мүмкін. Бұл сонда қанша күнге жасалынған болжам? Бұл алдағы 3 күнге, 11 және 13 сәуір аралығында жасалған болжам. Ал ауа райы қашан тұрақталуы мүмкін деген болжамдарыңыз бар ма шамамен? Қашан күн жылынады? Мысалға Абай және Шығыс Қазақстан өңірлерінде жауын шашыншы сәуір айы 13 сәуірге қарай күн ашылады деп айталам. Ал оның алдында жаңағы 11-12 қатты жауын шашын болуы мүмкін. Түсінікті. Ақмарал ханым, көп рахмет байланысқа шыққаныңыз үшін. Енді сіз айтқан болжамдар әрине енді ауа райы өзгерсе өзгерер, бірақ енді төтенше жағдайларға әсер етпесін деп ниеттенеміз, тілейміз әрине. Көп рахмет байланысқа шыққаныңызға.